Павлодарда Аманат партиясы облыстық филиалының есептік сайлау конференциясы өтті. Жиынға партияның орталық аппарат басшысы Мәди Оспанов, фракция депутаттары және қоғамдық пікір көшбасшылары, бастауыш партия ұйымдарының төрағалары мен жас белсенділер қатысты. Павлодар облысында Аманат партиясының 48 мыңнан астам өкілі бар. Өңірде 213 бастауыш партия ұйымы жұмыс істейді. Өткен 2 жылда 1200-ден астам түрлі іс-шара өткен. Есептік жиында өткен жылдарға қорытынды жасалынып, алда атқарылар міндеттер айқындалды. Мы должны понимать, что от каждого партийца требуется полная отдача. Біз мемлекет басшысының жолдауда айтқан тапсырмаларын жүзеге асыру үшін бір кісідей ат салысуымыз керек. Қазір жолдауды түсіндірудің форматын өзгерттік. Басты басымдық өнерлерге берілетін болады. Біздің аймақ өнеркәсіптік өнер. Ауыл шаруашылығы мен туризмді де дамытуға үлкен мүмкіндік бар. Сондықтан да экономиканың негізгі бағыттарын бетке алып, осы салада жұмыстар атқаратын боламыз. Послание в нашем регионе. Ауыл халқының табысын арттыру үшін ауыл аманаты жобасы іске қосылды. Павлодар облысында осы жоба аясында 1,5 миллиард теңге игерілген. Ал қарсыз қоғам және жер аманаты сияқты партиялық жобаларды іске асыру партияның негізгі мақсаты. Жер аманаты арқылы игерілмей бос жатқан 380 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылмақ. Біріншіден ол қарсыз қоғам жобасы. Бұл жобасы халықтың қаржылық сауаттылығын артуруға бағытталған. Мемлекет басшысы осы жобаны кеңейтіп, Павлодар облысында да осы жобасы іске асырылатын болады. Жиында жолдауда айтылған өзекті мәселелер талқыланды. Оны іске асыру бойынша партия арнайы жол картасын әзірлеген. Осы карта негізінде негізгі жұмыстар атқарылмақ. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев өз жолдауында сапалы білім берудің маңыздылығын атап өтті. Бұл әсіресе педагогикалық университеттер үшін өте маңызды, өйткені педагогтарды даярлау өте маңызды процесі. Президент еліміздің барлық облыс орталықтарында өңірлік университеттер базасында бір тұтас инновациялық экожүйе құру міндетін қояды. Жолдауда мемлекеттік аппаратты бюрократиядан шығару жұмыстарына ерекше назар аударылды. Шара барысында партияластар алға қойған міндеттерді бірлесіп атқаруға уағдаласты. Өзгеріс Қонар, Арман Екуов, Ертіс ақпарат.